Саламатсыз ба, құрметті тыңдармандар. C++ курсымызды өтуді жалғастырамыз. Кеше өткен сабақ біз бүтін сандар типіндегі жиындарды көрген едік. Ал бүгінгі өтетін тақырыбымыз символдық типтегі жиындар. Егер мына оқулығыңыз бар болса, 8-ші бөлімде сол туралы айтылған символдық типтегі жиындар. Егер есіңізде болса, бүтін сандар типіндегі жиындар, яғни мынаны осылай жариялаймыз. Сөйтіп оған мән берген кезде айнымалыға, мына жиымға біз қалай беруші едік. Cin деп тұрып аға мына жиымға беретін кезде оның индексін жазу керек. Қайсыншы жәшікке бермекшісіз? Мына жерде бір жәшіктің 5 бөлмесі бар. Сол бөлменің санын жазу керекпіз. Мысалы, 0-ші бөлмесіне беретін болсақ, мәнді 0 деп жазамыз. Шығаратын кезде де, мән экранға шығаратын кезде де, оның индексін жазу керекпіз. Несінші бөлмесін шығарғалы отырсыз. 0 болса 0. 0-ші элементін шығарамыз. Барлығын көрсету үшін мына жерде 5 бөлмесі бар десек, онда 5-еуінің бәрін шығару үшін экранға немесе енгізу үшін біз цикл қолдану керек. Мысалы, for циклымызбен int i 0-ден бастап i 5-ге дейін былай жазамыз. Мына жерде менен мән енгізуін сұрап тұр. Сен мына біріншісіне жазамыз. Міне 0-ші элементке мән бер. 5 мысалы. Одан соң экранға шығарады соларды. 5 43 деген бір басқа нәрсе де шығып кетті. Яғни бір элементі бірінші бөлмесінде ғана сан бар, қалғандарында сан жоқ болады. Бәріне мән беру үшін онда біз cin деп барлық элементіне қолданушыдан мән беруді сұраймыз. 5 элемент сұраймыз, бәрін енгіземіз, содан кейін экранға шығарамыз. Міне, осылай енгізуші едік. Ал бүгінгі өтетін тақырыбымызда символдық тип. Егер де мына жерін char деп ауыстырсам, онда символдық тип болады. Типі өзгереді, ауысады. Енді бұған да осылай бүтін сандар типіндегідей қылып, мынандай қылып мән беріп отырсақ болады. Жеке-жеке әр бөлмесіне одан кейін экранға шығарып отырсақ та болады. Көрейік, тексеріп. Бұлар символдық тип болғасын, әріптерді де қабылдай береді. A, B,
B, B, C, D şartı. Yine de simvollık tiptің және bir абзалдығы символдық типтегі жиынның абзалдығы мына циклды жазбасақ та болады. Мыналарды жазбасақ та болады. Яғни мынаны сұраймыз енгізуді. Ол бүкіл мына жиынның барлық элементтері неше бөлмесі бар болса соның бәріне енгізеді. 5 бөлмесі бар, 5-еуіне де енгізіп қояды да экранға шығарамыз соның бәрін. Циклсыз істеледі бұл нәрсе. Мысалы сәлем деп жазамын. Сәлем деп шығып тұр. Яғни көріп тұрғаныңыздай бұл жерде 5 әріптегі сөзді жаздым. 5 әріпті. Соның бәрін мына ішінде бөлмелеріне енгізіп шықты. Мына жиынның. Одан кейін соны экранға шығарды. Ешқандай цикл қолданбадық біз. Осы нәрсені біз бүтін сандарға істесек, бүйтіп циклсыз ол кезде бізге қате шығарады. Міне, өйтіп енгізуге болмайды бүтін сандарды. Яғни бұның әр бір элементтерін жеке-жеке енгізіп отыру керек. Бүтін сандар болса егер. Кейін шығарған кезде де экранға шығарған кезде жеке жеке шығарып отыру керек. Бәрін былай бірден шығара алмаймыз. Бұл нәрсе тек қана қазір айтып өткендей символдық типтегі жиындарға рұқсат етілген. Циклсыз енгізіп, циклсыз барлық элементтерін шығаруға тек қана символдық типтегі жиындарға рұқсат етілген. Сол ғана айырмашылығы бар біздердің. Бүтін сандар типіндегі жиындар мен символдық типтегі жиындардың айырмашылығы сол. Мысалы, Астана деген сөзді алдын ала беру үшін біз мынандай қылып жазамыз. Алдын ала мән беретін болсақ, сәлем деп жазсам алдын ала, міне сәлемді шығарып тұрмын. Осындай сөзді алдын ала жазсақ, онда бұл жерде бізге айтады 5 әріп деп, 5 әріп бар деп сөздің, бірақ ең соңғы тағы бір бөлмесі мынандай символға арналған. Яғни бұның мақсады аяқталған жерін өзі білу үшін ғана C++-те қолданылады. Яғни сөзіміздің аяқталған жеріне мынандай нәрсені қойып қояды өзі. Сол арқалы өзі түсінеді. Мына жерде жиымыз, символдық типтегі жиымыз аяқталған екен. Яғни мына жерде мен сәлемді жазғанмен мына жерге тағы бір элементті өзі қойып қояды. Мына жерге қосып қойып қояды.
нөл дегенді. Аны. Оның керек жері компьютер түсінеді сонда. Мына жерде аяқталу керек, аяқталған. Жаңағы символды тапқан кезде ол аяқталғанын түсіндіреді. Оның дәлелін көрейік. Мысалы, бізде алдың сабақ өткенімізде size of дегенді өткен едік. Size of деген функциямыз өткен едік. Ол мына жиымның өлшемін көрсетеді. Неше бөлмесі бар. Аз сәлемді көреміз. Бұл жерде неше шығады екен. Не көріп тұрғаныңыздай, size of-ты шығарған кезімде маған негізінде 5 шығару керек еді. Себебі мына жерде 5 қана әріп бар, ал ол 6 шығарып тұр. Яғни 1 артық, 1-ге артық шығарып тұр. Жаңа айтып өткенімдей, оның ішінде мына сәлем дегеннен басқа ең соңғы әріпі, ең соңғы бөлмесі мынандай элемент бар. Сомымен қосып, ол санағанда 6-ауын шығарып тұр. Он деп жазсам, мына жерге онда 10 шығарады. Ал егер 10 әріптің бәрі жазылған болса ше? Он. Не, алдын ала 10 деп жазып қойсақ, онда біз 10-ның бәрін толтыра алмаймыз. Біреуін бос қалдыру керекпіз. 10-ның бәрін толтырып жазсақ, бағанағы мынандай символға орын қалмай қалып жатыр. Сол үшін 9 әріптегі мәтінді жазым керек, 9 әріпті. Қазір мына мәтінім 9 әріп, сонда маған рұқсат береді толтыруыма. Жарайды. Символдық типтегі жиымдардың негізгі функциялары мыналар болып есептеледі. Біріншісі string CPY, екіншісі string cut, str cut, str len, кен, str CMP. Яғни str CPY-дің мағынасы ол көшіру деген. String деген тіркес деген, тіркесті көшіру. String cut деген екіншісі, str cut деген ол concatenate деген сөзден келіп шыққан, cut деген тіркестерді жалғау деген. Тіркесті жалғау. Келесі strlen деген ол размерін, өлшемін көрсету стрингтің. strcmp деген салыстыру деген. cmp деген compare деген сөзден келіп шыққан, string compare. Сонда бірме-бір көріп шығайық. String cpy-ға мысал келтірген. Бұл және бір айтатын нәрсе, бұл функцияларды қолдану үшін C-String деген библиотека керек болады. Соның ішінде
сан әрбір функцияларымыз, соны шақырып қана біз қолдана аламыз. Мына мысалды есеп көрейік. Бұл жерде не болып жатыр? Тіркес жиым жариялағанбыз. Оның өлшемі 80. Одан соң біз соған астына деген сөзді көшіріп жатырмыз. Мына бір функция арқылы. String CPY деген функцияның көмегімен соған астына деген сөзді көшіріп жатырмыз. Одан кейін экранға шығарамыз сол. Міне, астына деген сөзді көшіріп, экранға шығарып жатыр. Егер де тағы бір жиымыз болса, алдын ала оған мән берген болсақ, тіркес, яғни сәлем деп жазған болсақ, енді осыны көшіру үшін өзіміздің мына бос тұрған жиынға көшіру үшін мына жерге string CPY-дың көмегімен A деп жаза саламын. Сонда мына A-дағы нәрселерді мынаған көшіреді. String-тің ішіне көшіреді. Тексеріп көрейік. Міне көріп тұрғаныңыздай A-дағы нәрсені көшірді стрингке, сосын стрингті шығарған кезде стрингтің ішінде сәлем деген сөз бар. Енді мынандай сұрақ туындайды. Неге біз тікелей көшір мына функциясыз тікелей көшірмейміз? Тексеріп көрейік, ондай бола ма? Мынандай қылсақ бола ма? STR тең A деп. Яғни мына A-дағы мәнді алып STR-ге сақтап жатырмыз. Сонда маған жаңағы функцияның қажеті болмайды. String CPY-дың қажеті керегі де жоқ қолдануды ол кезде. Бірақ ондайға рұқсат бермейді, жол бермейді. Міне, көріп тұрғаныңыздай, өйтіп көшіруге рұқсат бермейді. Өйтіп көшетін болсаңыздар, онда жеке-жеке әрбір элементін көшіру керекпіз. Яғни мына жерге I деп жазып, одан алдын цикл жазу керек әрбір элементін көшіру үшін. 0-ден бастап. Size of A. A-ның барлық элементін көшіру үшін осылай тастауым керек. Одан кейін стрингті экранға шығарамын. Көшірген нәрсемді экранға шығарамын. Осылай көшірсеңіз, онда болады. Міне. Сәлем деген сөздің бәрін көшірген, одан кейін экранға шығарды. Егер де мында цикл жазып отырмай ақ тікелей көшіргіңіз келсе, онда тек қана бір жолы бар. Мына бір string CPY деген функцияны қолдану керек. String деген сөзі мынау біріншісі, CPY деген copy деген. Копировать тіркесті көшіру деген. Копировать string деген. Яғни мына тіркесті мына жаққа көшіру. Ешқандай цикл қолданбай жатыр. Яғни біз мына C-String деген библиотеканы шақырып, мына String CPY деген функцияны соның ішінде дайын тұрған біз үшін функцияны қолдап жатырмыз. Оның ішінде
мынандай қылып біз үшін алдын ала жазып беріп қойған мына цикл тұрады, кейін біртіндеп көшіреді. Егер де өзіңіз қалай көшу керек екенін білетін болсаңыз, мынандай жолдарды білетін болсаңыз, циклмен, яғни индексін қойып, әрбір элементін жеке жеке көшіру деген жолды қолданып білетін болсаңыз, онда бізге ол функцияның қажеті жоқ. String CPY шақырудың да қажеті жоқ, керегі де жоқ. Біз өздеріміз мынандай қылып көшіре ала береміз. Бұл екінші жолы көшірудің. Келесі функциямыз strcat деген. Яғни бұл екі тіркесті бір біріне жалғастырып қояды. Мысалы, тағы бір тіркесіміз болсын. Маған hello деп жазайық. Маған world. Эстер кат а б деймін да, тек а-ны экранға шығарамын. Міне көріп тұрғаныңыздай а-ның ішінде тек қана hello деген сөз бар, ал б деген тіркестің ішінде тек қана world деген сөз бар. Жеке жеке шығарсақ мына жерде экранға а не жеке жеке шығарсақ а-ның ішінде бастапқыда мына string cut деген функцияны қолданбай тұрып шығарған кезімізде hello деген сөз бар а-ның ішінде, мына а-ның ішінде не шығып тұр экранға. Одан кейін б тіркестің ішінде world бар, а енді мына бір функцияны қолданғаннан кейін string cut дегенді, яғни содан кейін а-ны қайттан шығарсам экранға, оның ішінде hello world деген сөз тұр. Яғни мынаның ізіне жалғастырып қойды, арқасынан жалғастырып қойды. Одан соң а-ның ішінде екі мәтін бар болып қалды, hello-дан басқа және world деген де бар. Көшіру дегенге ұқсайды, яғни көшіргенде егер тікелей мына а тіркесінің ішіне, а жиынының ішіне б жиынды көшетін болсақ, онда біз алдыңғы мәтінді жоғалтып қоямыз, бұның үстіне ғана көшіріп жібереді ол. А бізге алдыңғы мәтін жоғалмау керек, соның жалғасына мына бір тіркесті көшу керек. Ондай кезде stringcat деген функцияны қолданамыз. Айтып отырған нәрсе, мына ендай қылып string cpy десем, одан кейін а-ны шығарсам, онда міне алғашқыда а-мыз
аның ішінде hello бар еді, бұның ішінде old бар еді. Кейін string cpy менен a-ға бұны көшірдім. Көшіріп алдым. Одан кейін a-ны шығарсам, ішінде hello деген сөзім жоқ. Өшіп кеткен. Оның орнына old деген тұр. Мынаны көшірген, мына old-ты hello көшіргенде бұрынғы мәтіннің үстіне көшіріп жіберген. Мыналар жоғалып қалады. Сондай болмасын десек, онда string cut деген қолданамыз. Екеуі де қалсын десек, мына мәтін бұрынғысы да қалсын, бірақ мынаны да көшіріп алсын сонымен қатар десек, онда string cut-ты қолдану керекпіз. Сонда ол мынаның жалғасына мына жерге көшеді. Мына жерде одан кейінгі бос орынға мына old көшеді. Міне, hello old деген шығып тұр ең соңында. Әлі де түсінікті болу үшін мына жерге текст жазып қойсам болады. Экранға шығатын. Мынау а-ның іші. Дегендей қылып шығып тұрады сонда. Мынау б-ның іші деп. Кейін мынау қайтадан а-ның іші деп көрсетіп қоямыз. Міне, а-ның іші hello, б-ның ішінде old бар еді. Алғашқыда, бастапқыда string cut қолданғаннан кейін а-ның іші мынандай болып қалған. Hello world деп жазылып қалған. Егер де жаңағы string cpy-ді қолдансам, көшіру дегенді, онда көрейік. Онда міне көріп тұрғансыз, а-ның іші hello, б-ның іші old. Одан кейін мына string cpy-ді көшіргеннен кейін а-ның іші old болып қалды. Мынаны жоғалтып алдық hello деген мәтінді. Тек соның үшін ғана, алдыңғы мәтінді жоғалтпау үшін ғана бізге string cut деген жаңағы функциямыз керек болады. Келесі функциямыз салыстыратын функция strings cmp деген. Бұл функцияда егер екі мәтін тең болса, егер екі мәтін тең болса, нөл деген сан шығады экранға. Егер біріншісі үлкен нем болса, оң сан қайтарады. С2 екіншісі үлкен болса, теріс сан қайтарады. Мынаны экранға шығарып көрейік. Cout қандай сан шығатынын көреміз. Яғни көріп тұрғансыздай минус бір шықты. Яғни old дегеніміз hello-дан үлкен дейді. Минус бір. Екі мәтінді салыстырып жатырмыз бұл жерде. Hello міне old-ты. Сосын экранға минус бір шықты. Ол дегені old дегеніміз hello-дан үлкен деп жатыр. Егер де екеуін де тең қылсақ, world деп жазса мына жерге де анағында, онда экранға не шығады көрейік. Міне көріп тұрғансыздай нөл шығып тұр. Яғни екеуі тең болған кезде нөл шығады. Ал мынау old болсын, екіншісі мына жағы hello болсын. Енді көріп тұрғансыздай бір шығып тұр. Яғни мына old деген hello-дан үлкен деп тұр. Осылай салыстыруға керек болады. Салыстырғанда if пен салыстырамыз негізі. If
Kim? Noel deyip ne dedi? Odan gelip bir deniz diye bir gerekiyor. Kim olmasa onda Siyahut Kim gireceğiz ekranda. Amlajede Тағы бір айтатын нәрсе бар. Ешқашан жиымды мына жерде размерін жазбай былай бос қалдырып кетуге болмайды. Бос қалдырып кетсеңдер рұқсат бермейді сізге жүргізуге. Бос қалдыруға болады, егер де сіз алдын ала бір мән беретін болсаңдар. Мысалы Б, мына жерге тағы бір дене жазып кетсек, сәлем деп алдын ала бір дене мән беретін болсақ, онда рұқсат береді. Себебі мынаның әріптер санын размерін алады да 5 болса мына жерге 5-ті өзі қойып қояды автоматты түрде. Егер де ештеңе жазбай құр мынандай қылып қоятын болса онда рұқсат етпейді. Мынандай мына жерде айтып қойды. Размер жоқ деп. Енгізуді талап етеді сізге. Сондықтан мына жерге алдын ала біз егер де алдын ала мән бермейтін болсақ онда размерін жазуға мәжбүрміз. Мысалы 5-5 деп жаздым. Енді соған мән енгіз деп жазайық қолданушыда. Бірінші А-ға мән бер, одан кейін Б-ға мән бер. Тіркес жаз, яғни бір мәтін жаз. Кейін екеуі тең болса, тең деп шығар. Салыстырамыз екеуін. Тең болса нөл шығарады ғой. Яғни нөл болса, демек екеуі тең болған. Сонда экранға тең деп шығады. Әйтпесе тең емес деп шығады. Әйтпесе дегенді де қояйық мына жерге. Else деген әйтпесе деген. Тең емес. Точка запятая жоқ деп жатыр. Яғни мына жерде точка запятайды қоюды ұмытып кеткенбіз. Міне, мән береміз аға. Сәлем деп жазамын. Сәлем. Б-ға мән береміз. Оған да сәлем деп жазсам, онда екеуі тең деп шығады. Егер де басқа нәрсе жазсам, мысалы маған hello деп жазсам hello, екіншісіне world деп жазсам онда екеуі тең емес деп шығып тұр. Тең емес. Осындай нәрсе үшін керек болады салыстыруға. Тіркестерді салыстыру үшін. Келесі функциямыз істер plan деген. Бұл ұзындығын анықтайды. Тіркестің ұзындығын анықтайды. Мына жерде шығарайық. Тіркестің ұзындығы. Стер пен
екі тіркестің ұзындығын анықтап жатырмыз. Экранға шығарып жатырмыз. Бірінші енгіземіз, оларға мән береміз. Сәлем деп жаздым аға. Одан кейін hello деп жаздым. Баға. Екеуінің ұзындығы тең. А 5-ке тең, Б 5-ке тең. Яғни мына жерде неше болса, дәл сонда шығады. 5 деген ұзындығын берсек, онда 5 шығады. Енді және бір айтып өтетін нәрсеміз бар. Біз алдын ала алдын size of дегенді қолданып жүр едік. Size of мен str length-ның айырмашылығын көрейік. Str length a деп жазам. Str size of a деп жазамыз келесі. Мына жерге а-ны көреміз. Екеуінің айырмашылығын көрейік. Сосын мына б керегі жоқ бізге. Мысалы сәлем деп жазсам. Екеуі тең шығарып тұр. Егер мына жерге 10 беріп қойып тұрып, ұзындығын 10 деп қойып, мен сәлем деп жазсам, көрейік айырмашылығын. Ұзындығын 10 қойып тұрып, құр сәлем деп жазамын, басқа ештеңе жазбайды. Былай жазсақ, мен мына жерде size of жазуды ұмытып кеттім ғой. Size of деп жазуды ұмытып кеттім. Біреу str length шығарады, мына біріншісі str length, екіншісі size of. Size of-тың айырмашылығын екеуі көреміз сонда. Сәлем деп жазамын. Не көріп тұрғаныңыздай, str length-ді мына жиынның ішіне не жазсаңыз, соның ұзындығын шығарады. А 5-ке тең дейді. Себебі мен сәлем деген сөзді жаздым. Мен сәлем деген. Одан соң str length деген маған ұзындығы 5 деп жатыр. Ал size of бүкіл мына жиынның барлығының өлшемін жазып жатыр. 10 болса 10 жазып жатыр. Ішіндегісі ол 10 емес қой, 5 ғана әріпі бар. Сондықтан str length не жазсаңыз тек соның ұзындығын ғана шығарады. Ал size of бүкіл жиынның ұзындығын шығарады. Ішіне ештеңе жазбасаңыз да соның мына бүкіл жиынның ұзындығын шығарады. Осы айырмашылығы. Келесі swap деген функция бар. Тағы бір. Swap деген сөз ол ауыстыру деген. Экранға ішіндегі тіркестерді шығарайық. Мәтіндерді шығарайық экранға.
алғашқыдағы мәнін шығарамыз жиынның. А-да сәлем деген сөз шығады, Б-да ол деген сөз шығады. Кейін біз суап деген қолданамыз, суап деген ауыстыру деген. А-мінен бұның мәндерін ауыстырып жатырмыз, ауыстырып сайымыз. Одан соң экранға шығарып көреміз, А-ның ішінде не бар, бұның ішінде не бар екен көреміз. Шынымен де ауысқан ба, ауыспаған ба, соны тексеріп көру үшін біз қолданып жатырмыз. Міне көріп тұрғаныңыздай, А-ның ішінде сәлем деп жазған бастапқыда, бұның ішінде ол деген бар дейді. Кейін біз суапты қолдандық, кейін қайтадан шығарып көрдік соларды. Қарасақ, А-ның ішінде ол тұр, бұның ішінде сәлем тұр. Яғни екеуінің орнын ауыстырып тастаған. Бұны негізінде мына функцияны білмесеңдер, оны қолдан көшіруге де болады, қолдан ауыстырып шықтыруға да болады. Оның үшін циклдат жазасыз, элементтерін ауыстырып отырсыз. Қалай ауыстыруға болады? Оның үшін тағы бір айнымалы жариялаймыз. Символдық типтегі, мысалы С деп қоям. Кейін мына жерге цикл жазам. Жаңа дайын функциясы істейтін болсақ, онда цикл жазам осылай. Нөлден бастап ай, мына соңына дейін келу керек қой мына жерге. Соңы size of мен жасақ бағана көрдік. Size of деген функциямен жасақ мынаның бәрін жазып қоя салады 10 деп. Бізде 10 емес, мына жерде 5 әріп қана. Онда жаңа дайын функцияны қолданайық. Strlen деген. Мен айтып отқаным, size of-ты қолдансам мына жерге, онда 10 элементін көрсетті. 10 элементін. Ал бізге 5-еуіні ғана мына жерде, ішінде 5-ақ әріп бар ғой. 5-ақ әріпті көрсету керек бізге. Оның 10-ың бәрі керек жоқ, себебі 10-ың қалғанда бостықтар тұр. Бос жатырған бөлмелер бар. Бос тұрған бөлмелерді көрсетудің қажеті жоқ. Сондықтан мен size of емес, strlen-ді ғана қолданамын. Енді біртіндеп әр элементін көшіреміз. Бірінші С-ға, С айнымалыма тастап қоям. А-ның I элементін. Яғни мен I 0-ден бастап, соңына дейін бәрін біртіндеп тексеріп шығады. Сол кезде мынау С-ға тастап отырады. С-ға тастайды да, ал өзі бұның элементін көшереді. Өзі бұның элементін көшереді, өзіне тастайды. Кейін бұға бұға сын тастайды. Сонда орны ауысқан болады. Яғни бір мына жаққа тастайды. Бұрынғы информациясы мәліметі өшіп қалмау үшін мына тастайды. Кейін өзі бұны кін алады. Сөйтіп бұға, ана бағана тастап қойған, сыға тастап қойған нәрсесін көрсетеді. Сонда екеуі орны ауысқан болады. Ол соны істеп болғасын, соңына дейін бәрін көшіріп болғасын. Экранға шығарып көреміз, шынымен де ауысқан ба, ауыспаған ба, тексеріп көру. Не көріп тұрғаныңыздай, алғашқыда шығарып отырмыз ғой. Тексеріп көру үшін. Алғашқыда А-ның ішінде сәлем бар еді, ал бұның ішінде ол бар еді. Мынандай қылып ауыстырғаннан кейін қайтадан экранға шығарып едік. Мынандай қылып шығардық қайтадан. Сол ауысып кеткен қарасақ, А-ның ішінде ол бар, бұның ішінде сәлем бар. Екеуінің орны ауысқан. Яғни осы функцияны функция түрінде бізге сақтап, мына библиотеканың ішінде сақтап қойыпты. Атын
swap деп қойған сол функцияға. Сөйтіп біз сол дайын функцияны қолданып жатырмыз мына жерде swap дегенді. Яғни библиотекасын шақырғаннан кейін қолданасыз. Демек бұл IO Stream-нің ішінде жерлесқан екен. IO Stream-нің ішінде swap деген функция да бар. Тек есімін білсеңдер болды. Қолданасыз. Егер де оны қолдан істеп білетін болсаңдар, ондай қолдан өзіңіз жасай саласыз көшіріп. Ауыстыру деген осылай ауыстырылады. Жарайды. Бұдан басқа да функциялар көп. Жаңағылар негізгі функциялар болып есептеледі. Бұдан басқа функциялар strand CPY деген бар. Яғни сіздің көшіріңіз келген алфавиттегі әріп саны. Яғни неше алфавитті көшірмекшісіз. Бәрін көшірмей, тек қана кейбір алфавиттерді, кейбір мәтіндерді көшіретін болсаңыз, онда мына бір функция керек. String n CPY деген. N деген бар. Бағанағының айырмашылығы, бағанағыда n жоқ еді. String CPY еді. Мынада болса n бар. Тек кейбір нәрселерді ғана көшіресіз сонда. N-ға сан берсеңдер, соған қарап көшіреді. Кейін string str деген функция бар. Ол бір тіркесті екінші тіркестің ішінен іздейді. Мысалы, бір тіркестің ішінде көп бір мәтін болса, ұзын-ұзын мәтін, екінші тіркесте бір ғана кілт сөзі болса, сол кілт сөзді іздейміз мысалы. Сол кезде мынау керек болады. Мына функциямыз керек болады сол кезде. Кейін тіркестерді бүтін санға аудару керек болса, мысалы, мынау тіркес түрінде, бірақ бізге сан болып көрінді ғой, 45, 59, 69 деген. Бірақ оны сан ретінде көшіріп алатын болсақ, бір жерде қолдану үшін керек болса, басқа айнымалыға көшіріп алатын болсақ, сан түрінде, онда осындай дайын функцияларымыз бар. A to I деген. Яғни алфавитті интегерге ауыстыр деген. A to I деген. Тіркесті ауқымды бүтін санға аудару деген бар. A to L, A to F деген бар. Тіркесті нақты санға аудару. I to 8 керісінше санды тіркеске аудару деген де бар. Осындай функцияларымыз баршылық. Енді бір мысалдарды істеп көрейік. Сонда бізге бүгінгі тақырып түсінікті болады. Көбірек түсінікті болады. Бірінші тапсырма. Екі тіркесті салыстыратын программа жазыңыз. Яғни бағанағы функциямыз бар еді. String compare деген соны қолдану керекпіз. Екі тіркес салыстыратын функция жазыңыз. Программа жазыңыз, екі тіркес салыстыратын программа. Мысалы, мынау екі тіркесіміз. Осы екеуін салыстыратын болсақ, онда if деп жазамыз. Str cmp compare деген а менен бірін салыстырамыз. Екеуі салыстырған кезде 0 берсе, яғни екеуі тең деген ондай өзі 0 болып қалса. Екеуі 0-ге тең болса, онда cout тең деп жазамын. Әйтпесе дегені else тең емес деп шығарамын. Не, осыны сұрап тұр тапсырмада. Тексеріп көрейік. Мына екеуі тең емес, сәлем, old деген екеуі екі түрлі мәтін. Сондықтан тең емес деген экранға шығу керек. Не көріп тұрғансыздай тең емес шығып тұр. Екеуі тең емес болып қалды. Егер екеуі тең болып қалса,
Ege'de selam ediyorsa. Onu da çiğneyip çat. Бір тіркесті екіншісінің соңына жалғайтын программа жазыңыз. Оны да бағана көрдік. Яғни сәлем ол, мына аға бұны көрсетін болсақ, онда біз string str cut деген қолданамыз. Str cut аға бұны көшір. Бимсті, одан кейін экранға А-ны шығарамыз. Көріп тұрғаныңыздай, сәлем болды деген шықты. Негізінде А-ның ішінде бір ғана мәтін бар, сәлем деген. Бірақ мынаны қолданғаннан кейін екі мәтін бар болып қалды. Экранға шығардық А-ны, сәлем болды деген шықты. Одан кейін берілген тіркесті теріс қарай аударып сақтайтын программа жазыңыз дейді. Теріс аударды жіберіп сақтап қояды программа. Оны біз одан алдыңғы тақырыпта өткен едік. Reverse деген функциямыз бар дайын. Соны қолданып үйрену керек. Немесе қолдан жасасақ та болады, барлығын бағана көрсеткендей циклдарды жазып біртіндеп бәрін көшірсек те болады негізі. Reverse деген бар еді. Reverse деген осындай. Есептейік. Бұның функциясы керек болып тұр. Библиотекасы керек болып тұр. Reverse қолдану үшін. Оны еске түсу керек. Библиотекасы қандай еді оны? Так, өткен сабақ системге емес еді. Алгоритм еді меніңше. Include. Ал алгоритм деген библиотеканың ішінде жайласқан реверсті тексеріп көрейік. Міне көріп тұрған болсаңдар мелас деп шықты. Сәлем деген теріс қарай оқысады. Мелас. Яғни мына жерде біз А-дағы мәтінді кері қарай ауыстырдық. Яғни әріптерді теріс қылып жібердік. Одан соң экранға шығарып көрсек ол теріс болып қалады. Мелас болып қалады. Істеп тұр. Егер қолдан жасайтын болсақ, онда егер мына функциялар еске түспесе, онда қолдан жасауға да болады. Ол қолдан циклдармен жасаймыз онда. Қайтып жасаймыз. Дәл бағанағыдай бір айнымалы керек болады с деген мысалы. For цикл жазамыз. Нөлден item strlen деген бар еді бағана. Strlend A деген функциямыз бар. Дайын. Мынау керегі жоқ, біз қазір қарап отырған жоқпыз. Соның жартысы, яғни мынау ортаға дейін келу керек. Мынау мына жаққа ауыстырады, мына M-нің орнына M мына жаққа келеді. Сөйтіп келе берген кезде мына жерде тоқтайды. Мына L-ға келген кезде ары қаратай ауыстырып не қылады? Бәрі ауысып тұрған болады ол. Сол үшін екіге бөліп жатырмын мына жерде. Екіге бөліп I плюс плюс. С-ға А бір тастаймын уақытша.
A bölge. A. Мен сау айт тастайым, кері қарай бастайды, сонда теріс қарап жарып бастайды. Нөлден бастап санасақ, онда ол мынандай болу керек. Тастасақ орындар ауыстырады сонда. Тесеп көрейік. Міне көріп тұрғаныңыздай мелас деп шықты. Ауыспаған. Яғни бұл жерде не болып жатыр? Айнымалы жарияладық. Жиым жарияладық. Яғни ішіне алдын ала сәлем деген сөзді жазып қойдық. Алдын ала бердік. Одан кейін мына жерде тағы бір айнымалы жарияладық. Символ типіндегі. Одан соң циклмен А-ны, мына А деген жиымның басындағы әріпті, мына бірінші әріпті, нөлден бастағаннан кейін бірінші әріп болады, соны сыға тастадық, бірінші әріпін көшірдік та, яғни. Сөйтіп өзіне, мына бірінші әріптің орнына кері қарай санаймын, мына жақтан төртінші элемент болады, нөлден бастап санаймын. Нөл, бір, екі, үш, 4 деген болады. 4-ші элемент дегеніміз M ол минус I дегені ол қысқарып жатады. Сонда мынау келесінде 3 болады мынау. Соның үшін мынандай минус I деп қойдым. Себебі мынау 0-ден бастайды. I 0. Келесі қадамда I 1 болады. I 1 болған кезде мынау 4-тен 1-ді алып тастаған кезде 3 болады. Сонда мына E-ға қайтып келеді. Осылай кету үшін мен мына минус 1 деген жазып қойдым. Яғни 4-ші элементке, яғни мына С-ның орнына М-ді көшірдім. Сонда С-ымыз жоғалып қалды да, мына жерге М көшіп келді. Ал С-ны біз алдын ала мына С деген айнымалыға тастап қойған едік. Соны мына жаққа М-нің орнына көшіріп отырмыз міне. М деген мынауым, соның орнына көшірдім. Келесіде I 1-ге теңейді. 1 болып қалған кезде ол мына элемент болады. А деген әріп болады. Оны сыға тасап тұрамыз уақытынша. Сөйтіп, А-ның орнына мынақта мына элемент келеді. Е деген. Яғни 4 алу 1 мынау. Ол 3, 3-ші элемент деген мынау Е. Соны тастаймыз. Кейін оның орнына бағана сатап қойған А-ны тастаймыз. Мынау тоқтайды. 2 болған кезде тоқтап қалады. Келесінде А 1-ге артады. Ол 2 болады. 2 тоқтап қалады, істемейді мынау тең. Себебі 5 бөлу 2-міз ол 2-ге тең бүтін сандар жағын алады, интегер болғандығынан бүтін сандар. 2 2-ден кіші емес, сөйтіп мынау цикл тоқтайды. Сонда біз барлық элементтерін ауыстырып шыққан боламыз. Осылай тоқтай қалады. Экранға шығарады сосын. Бұл деген, егер де swap деген, reverse деген функцияны білмейтін болсаңдар, қалай қолдану керек, онда қолдан осылай ауыстырып салуға болады. Келесі тапсырма. Енгізілген тіркестің палиндром екенін анықтайтын программа жазыңыз. Палиндром деген зеркальный сандар, немесе зеркальный әріптер дейміз бе, соны палиндром дейміз. Яғни жазылған сөзіміз арқасынан теріс қарай оқысаң да сол сөз келіп шығып тұрса, онда соны палиндром дейміз. Мысалы, қандай сөздер бар? Палиндром сөздер. Кепек деген сөз мысалы. Теріс оқысаңдар да кепек болып, алдынан оқысаңдар да кепек болады. Және сондай сөздер бар. Көк деген мысал. Көк деген сөз. Теріс оқысаңдар көк болып. Я сондай тексеретін программа жазуымыз.
Палиндром деген дайын функциям жоқ еш жерде. Мен білуімше жоқ ондай. Онда оны қолдан тексереміз. Мынау секілді қылып тексеріп шығамыз. Мынаны көшіремін де. Енгізілген деді. Тапсырмада енгізілген деп көрді. Енгізілген. Алдын ала берілмеген. Енгізу болса онда. Но керек жоқ болады енгізу керек болса. Онда cin деймін да. Аны жазып береміз. Аға мән бер. Яғни сөз жазамыз. Одан кейін аға мән беріп, одан кейін бул деген қойсақ болады. Бул деген логикалға айнымалы. Мысалы, бұл жерде б деген әріп жоқ. Б. False деп алдын ала беріп қояйын мән. Жалған деп. Маған санын керегі жоқ. Тең емес болып қалса, онда break деп шығып кетті дейміз. Ары қарай тексермей ақ қойды. Егер бір әрібі тең емес болып қалса, онда тоқтай. Тоқтай сал. Ары қарай тексермесең де болады. Сосын тексереміз. B true болса. Палиндром. Тексеріп көрейік. IO stream деген функциям жоқ деп жатыр. Cin-ді қолдану үшін. Мына Cin дегені функция және Cout деген функция танымай жатырмын дейді. Деп айтып жатыр. Ол дегені IO stream деген функция IO stream деген библиотека болмай тұр. Қолдықтан болып тұр. IO stream дегенді қойсақ енді істейді. Мысалы, сәлем деп жазсам. Сәлем деп жазсам, мынау палиндром дейді. Егер де мынау true болса. Әйтпесе деген жазуды ұмытып кеткенбіз. Палиндром емес. Ағамыз not palindromic. Palindrom емес деген. Қайтадан жүргізіп көрейік. Мысалы сәлем деп жазсам.
Salem ou palindrom mesti biraz. Palindrom sözü yazıp burik. Kepek degen misal. Bana. Aytkan da. Kepek. Kepek ол palindrom деп тұр. Не болып жатыр енді? Мен істеп тұр программамыз. Түсіндіріп кетейін. Мына жерде айнымалы жариялап жатырмыз. Жиым. Ұзындығы 10. Одан соң тағы бір айнымалы логикалық тұру деп қойдық оны. Одан кейін мән беріп жатырмыз мына жиынға. Кейін тексереміз. Мынау басындағы әріп, яғни мына жиынның басындағы әріп, ал мынау арқасында соңындағы әріп. Соңындағы әріп пен басындағы әріп екеуі тең емес болса, онда Б-ны мына логикалық оператор мынаны false деп айт, false деп жариялы. False деген мән бер дегені, яғни одан кейін сондай болып қалса, ары қарай тексермей ақ та қой, тоқтай сал деген, мына тоқтай деген, тоқтат деген, циклды тоқтат деген мағынамды break. Яғни мына циклды тоқтап қалады, ары қарай жүрмейді, тексеріп алып отырмайды. Біреуі ғана тең емес болып қалса, әріптердің біреуі ғана тең емес болып қалса, онда тоқтай салады да мынаны жалған қылады, бұны сөйтіп брейк деген тоқтатады циклды, сөйтіп ары қарай мына жерде шарт тексереді. Шарт б true болса онда палиндром, немесе жалған болса онда палиндром емес дейді. Егер де барлық әріптер тең болса, артымен мына алдын тексеріп жатырмыз, артымен алдын тексерген кезде барлығы ортасына дейін тексереді, мына ортасында тоқтайды, міне ортасына тексерген тең болса, онда мынаның ішіне кірмейді, мына шарттың ішіне тең болып тұрса, онда мынауымыз логикалық операторымыз алғашқыда true еді, логикалық айнымалымыз true еді, сол true күйінде қала береді, мынаның ішіне кірмейді, себебі мынау тек тең емес болса ғана мына шарт орындалады, тең емес болса. Ал басқа кезде тең болып тұрса, онда мына шарт істемейді, сонда true болып қала береді true күйінде. Егер true болып қала берсе, онда кейін тексереміз, мына цикл тоқтағасын тексереміз. Б true болса, онда палиндром деп жаз дейміз экранға. Әйтпесе палиндром емес деп жаз дейміз. Ол осы ғана. Сонымен бүгінгі сабақты аяқтаймыз. Басқа да қалып кеткен тапсырмалар болса, келесі сабақ көре жатамыз. Қош, сау болыңыздар.